Баршаларыңызға сәлем. Бүгін біз қаттама нан деп аталатын, кей жерлерде пәтір нан деп аталып жүрген тағамды тіске басады дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар, менімен бірге болыңыздар. Біз қамырымызды ыстық суға илейтін боламыз. Қазір тұзды суға салып жақсылап араластырамыз және шемішке майын құямыз. Дайын болған суымызды ұнымыздың үстіне құйып, жақсылап араластырып, жұмсақ қамыр дайындайтын боламыз. Еленген қамырымызды қазір салафанға салып қоямыз. 10-15 минут күтеміз. Ол кезде біз ішіне салатын салмасын дайындап қоямыз. Яғни пиязымызды ұсақтап турап, оның үстіне бір шай қасық тұз араластырып дайындап қоямыз. Қамырымыз 10-15 минут тұрды және ол өте жылы болып тұр. Біз мұны ыстық суға иледік. Осылай бірнеше бөліктерге бөлесіздер қалауларыңызша және дөңгелектеп жұқа мөлдір болғанша жаятын боламыз. Қамырымыз дайын болды. Жұп-жұмсақ болып, енді бұған ерітілген сары майды жағатын боламыз. Өте шетіне шығармай және бағанағы салмасын салатын боламыз. Салмасы салынып болғаннан кейін рулет тәрізді осылай оралады және ішке қарай ұлу тәрізді етіп тағы да ораймыз. Және бұның барлығын 10-15 минутқа мұздатқышқа салып қоямыз. Менде барлығы мұздатқышта қатып шықты. Кішкене біздің майымыз қату керек. Енді оны сеуіп, оқтауды қатты баспай, жайлап дөңгелегін жаятын боламыз. Өйткені біздің пиязымыз шығып кететін болады. Сондықтан жай ысатын боламыз. Табамызға май жағып, нанымызды салып, үстін жауып, әрқайсысын 3-4 минут екі жағын қызарып пісіріп алатын боламыз. Міне біздің нанымыз дайын болды. Өте жұмсақ, әрі дәмді. Үйлеріңізге, отбасыларыңызға жасап беріңіздер. Сіздермен бірге болған Ақбота.